Каспий теңізінің қарақшылары. Генуя – тарихи теңізбен астасқан қала. Нептун – қарақшылар кемесі. Қаланың іші сыртын түгел аралап шық. Арасында ерекше мұражай. Тек көкжиекте жау көрінбейді. Сондықтан тарихи оқиғаны қиялмен қалпына келтіруге тура келеді. Сарайшык, конечно, обстреливали не из-за... Сарайшык, арине, мұндай зеңбіректермен атқыланған жоқ. Бұлар кейін шыққан конструкция. Жалпы, кемеде дәл қазір тізіліп тұрғанда көп зеңбірек болмаған. Қарақшылардың кемес әдетте аса үлкен болмады. Бірінші кезекте олардың жылдамдығы бағаланды. Аяғасынан шабуылдау, олжаны тартып алу, сондай қылмыс болған жерден тез қарап отыру. Бәрі осылай болды ма? Әлде басқаша ма? Бұған Батыс Қазақстанның археологиялық маржаны Сарайшық қаласының қандай қатысы бар? Каспий теңізінің қарақшылары ит арқасы қиянға. Бірінші тарау. Өзгеше жағалауда. Сарайшық көне шаһар. Ұзындығы мен ені 10 шақырым аумақталып жатқан Алтын Орданың ірі мекендерінің бірі. 14-ші ғасырдың соңында өзінше бір демалыс аймағына айналды. Бұл жерге орданың әр қиырынан бай бағландар жиналды. Ұлы және бай, қонақ үйлер, керуен сарайлар, Қытай, үнді нақшы, келушілер қалаған таңдады. Супермаркеттер, сауда сөрелері тауарға толы тұрды. Жергілікті тұрғындар абаттандырылған үйлерде тұрды, тіпті әрбір үйге су құбырлары жүргізілді. Үйлер ақталып, шатырына балықтар кептірілді. Қыш құмыра шеберханасы және жеке ақша сарайлары болды. Бұл жерге ағылшын саяхатшы Дженкинсон келген. Ол өз жазбаларында сарайшықта жартай болғанын, бұл жерге айына 700-ге дейін керуендер келетінін айтып таңғалған. Сарайшықта іздегеннің бәрі табылған. Бүгінгі таңда осына үлкен шаһардан бір жапырақ жер, бас сүйектер ғана қалған. Олар баяғдағы сән салтанатты еске түсірмейді. Су жыл сайын 1,5-2 метрге дейін шайып келеді. Егер осылай жалғаса берсе, ары кетсе 5-10 жылда көне шаһар бір жолы жойылады. Дегенмен орта ғасырлық Еуропада саяхатшылар жайық жағасындағы осы шаһарды жақсы білген және осы жерде заттарын сатып, алтын құймаларын алуға кеңес берген. Көптеген ескі карталарда, мысалы, ағайынды Пиццигани және Фра Мауру жасаған атласта көне шаһар Сараканду деп белгіленген. Жәнібек хан бейнеленген 1375 жылы картограф Креск жасаған Каталон картасы бар. Зерттеушілер осы күнге дейін Жәнібек хан қолына не ұстап тұр деп бас қатыруда. Яғни хан сол қолында шар секілді зат ұстаған, сондай ақ ол отырған жастықтың айналасына тағыда 6 шар қойылған. Құпиялы шарларды сарайшық жерінен табылған жауһарлар деп атауға болады. Ал картада бейнеленген не зат болуы мүмкін? Бәлкім биліктің символы. Көне Асай Мұса немесе дәр шығар. Біреулер бұл сынаптан жасалған дәрілерді сақтауға арналған құты деп ойлады. Ал бұл бомба. Нағыз бомба. Бұл қарақшылар шабуыл жасағанда пайдаланылған бомба. Екінші тарау. Алтын қазынаның қарғысы. Соққының жойқын болғаны соншалық іле шала қалаға жақын маңның бәрі отқа оранды. Бомбалар жағалаудан 200-250 метрге ұшып жетіп, қамыстан жасалған шатырларға тиіп, тез өртеп жатты. Әрең оянған қалада дүрлігу басталды. Бұл оттандырғыш бомбалар. Онда сөндірілген әктасқа арналған екі тесік болған. Олар соған су құйған соң бомба жанған. Қарақшылар қаланы теңіз жақтан атқылады. Бомба атуға катапульта пайдаланылған. Олар баллисталар бекітілген көп ескекті қайықтарға мінді. Солардың көмегімен
Алтын Орда тұрғындарына қарай жанып тұрған шарлар лақтырылған. Так называемые горящие шарики. Мұндай снарядтардың қалдықтарын Лаэтиден де көруге болады. Бұл сарайшықтың маңында орналасқан Ақтөбе шаһары. Археологтар оның жанып кеткен құрақ шатырларын атылған жанғыш шарлардың нәтижесін айтты. Отқа оранған снарядты қарақшының бірі ұстап тұрды. Фархат дереу садақ тартып, жебені жауға бұрды. Мүлт кетпепті сабазың ыдыс сынып көрінді жалын. Өрт тұтанып шарпыды маңайдағы жаудың бәрін. Наваи будет писать о том, каким образом Фархаттың садақпен қалай атқанын, жебенің барып шар секілді затқа дәл тиетінін, әлгі шар жарылатынын, шар мұнай секілді қоспаға толтырылғанын жазады. Бұл оқиғадан кейін 100 жыл өткен соң қалам тартқан Әлішер Наваи шығармасында сарайшық зұлматы туралы жазғандай. Сол снарядтар, сол теңіз қарақшылары. Қарақшылар шабуылы сол кезең үшін үйреншікті секілді. Олар санаулы ғана күзетші шырт ұйқыда жатқанда үстінен түсу үшін қалаға көбінесе таң алдында шабуылдаған. Таңертең қала әлі ұйқыда жатқанда, су құзғыны шиқылдағанда тап берген. Сол кезде қалалықтар бакланның шуынан жаудың келгенін естімей қалған. Топталып самғаған құстар қалаға жылдам жақындап ұшып келеді. Құстарды үркітіп алмау үшін белгілі бір қашықтықты сақтай отырып жаудың ескекті қайықтарда жылжып келе жатты. Құстардың дыбысы ұйқылы ояу күзетшілерге қауіптің жақындап қалғанын аңғартады. Түтқиылдан шабуылда бірнеше бомба тастады. Жат жұрттықтардың мұндай бассыздығын ақтауға да болады. Өйткені сарайшық шаһары жайық өзенінің жағынан бекітілмеген еді. Қарақшылық жасап қана қойған жоқ. Каспий маңындағы аймақтарға да табаны тиді. Халық жиі шоғырланғандықтан сол кезде де құпия ақпараттар жау құлағына жетіп жатса керек. Бұл бір реттік қана шабуыл емес пе? Жоқ, әрине. Бұл шабуыл тұрақты болмаған шығар. Бірақ теңіз жағалауындағы қалаларда тонаған әлгі адамдар тарапынан осындай қауіп төнген. Қала әрине шабуылшыларға төтеп берді. Қарақшылар басып алуға емес түк қалдырмай тонау үшін келген болатын. Осы уақытта ең берекелі олжа болады. Оларға тұтқынға алып, сатқан тиімді болды. Шығыста шыдамды және күшті еркектер бағаланды, ал Еуропада кәнизәктер үлкен сұранысқа ие болды. Бірақ қарақшылар күшті және жауынгер ер заматтарды тұтқындаса, өздеріне қиын болар еді. Бір барғанда қанша адам ұстауға болады? 10 адам ұстауға болар еді. Әйелдерді, ұлдарды. Жайықпен Каспийге дейін. Ол жақтан Тифлиске, одан әрі Реони өзенімен Қара теңізге. Оның ар жағында Генуялық сауда орталығы Кафа. 14-ші ғасырдағы ең үлкен Қара теңіздің құл базарына түскендер әрі қарай Еуропаға жөнелтілді. Кейбір деректерде Генуя мен Венеция Каспийге өз ықпалын жүргізуге талпынған жайлы анық жазылған. Қарақшылардың белгілі бір бөлігі болған, бұл жайлы фактілер бар. Генуя сол кезде мықты теңіз державасына айналды. Сондықтан да көптеген қарақшылар осы жерден бастаған. Әлемнің әр қиырында ұрланған заттардың бәрі осы жерге ағылған. Шақырылмаған қонақтардың барлығы осы Генуядан шыққан секілді. Әйгілі марканың әкесі Матвей Полоның өзі Каспийде оңтүстік жағалауда көп ескекті қайық жасап жатқан генуялықтарды көрген. Үшінші тарау. Марқұмның сандығы.
Мәйттермен бірге сандықтар табылмады. Ал тотығыстың орнында атшалмандар. Міне тұздалған ет салынған бөшке. Қолың жетпейді. Есесіне мұнан басқасының бәрін ұстап көруге өлшегі болады. Привет. Сәлем. Нет, мен бүгін ойнамаймын. Не-не-не-не, я сегодня не играю. Өткен жолы менің түгімді қалдырмай тонап кеткен. Самый распространенный сценарий о том, как... Қалай қарақшы болу жөндегі ең танымал сценарий. Дворян өз секілді жастардан топ құрап, алыс сапарға арманмен бақытпен ақша іздеуге аттанады. Сондықтан болды, мен ойнамаймын. Пытать счастье и искать денег. Так что все, я не играю. Еркін түсіндірілгенімен, ойын болғанымен директор 14-ші ғасырдағы тарихтан алшақ кетпейді. Кто там? Мынау қарақшылар кемесінде кімдер болды? Бүтігіліп шашылған дворяндар, іске жарамсыз қоқыстар. Ең танымал генуялық Лучано Тарегоның өзі бар дүниесінен айырылған дворян ба? Әлде өзі де қарақшылық жасап жүрген саудагер ме? Лучано Тарегоға қатысты деректер 1374 жылға сәйкес келеді. Тарегоның шабуылдауды жоспарлаған 30 кемеден жасақталған флотилиясы және базасы болған деседі. Ал бәсекелестері Лучаноны ескекті қайығының басын шығысқа бұруға мәжбүрлеген. 1360 жылы Алтын Ордада ұлы уақыт басталады. Орыс дерек көздерінде 20 жылға созылған өзара тартыс осылай аталған. Алтын Орда аумағында 15 хан ауысты. Бұл кезде сыртқы жаулар ішкі тартысты тиімді пайдаланып кетуі мүмкін уақыт еді. Сыртқы жауларға өзгелермен бірге Генуяда жататын. Ерекше қарым-қатынастың тарихы жақсақ басталған еді. 13-ші ғасырда Меңгі Темірхан Венеция мен Генуя негациянттарына орда аумағында өз өкілдіктерін құруға рұқсат береді. Оңай олжа табуды көздеген жат жұрттықтар аз уақыттың ішінде жаңа жерге көптеп келе бастайды. Ал 14-ші ғасырда Алтын Орда мен Генуя арасында қарақшылық шабуылдардың үдеуіне себепші болған өшпендік туындайды. Олардың Каспий теңізіне ену мүмкіндігі бар еді. Негізі, обыңа енуге болатын еді. Жан кештілер жасағы жеңіл су көліктерімен алдымен Донға жетті. Қарақшылар Волгаға дейін 20 шақырымды жерге көп ескекті қайықтарымен арқан тартты. Жеңіл ескекті қайықтар шамалы топ үшін жеткілікті. Жігіттердің дені сау күшті. Тарегоның Каспиге жасаған шабуылдары сәтсіз аяқталғаны белгілі. Олжаға кенелгенімен діттеген жеріне жеткізе алмады. Жол бойында оларды басқа біреулер тонап кетті. Бұл көрініс осы аймақта қарақшылық жорықтар кең өріс алғанын айғақтайды. Бұл хатта басылған жалғыз оқиға болар. Осы экспедиция туралы Генуя кітапханасында сақтаулы. Сарайшық. Жеті ғасыр өткен соң, уақыт қарақшылық шабуылдардың ізін баяу жоғалтып жатыр. Қарақшылардың үш жеңіл қайығы қалаға жақын келді. Маңайдағы мүлгіген тыныштықты қатты айқай бұзды. Үш қайықта адамдар катапультаның қасында тұрды. Қысқа бұйрықтан соң жан жағына от шашқан балшық шарлар қалаға қарай атқыланды. Зерттеушілер оқиға осылай өрбіген дейді, дегенмен жағалауда әбігер мен айқайшу ұзаққа созылмаған секілді. Сарайшықтың күзетшілері шабуылға тойтарыс беріп тоқтаған, бірақ қарақшылардың ізіне түсіп су бетінде ешкім қумады. Көшпенділер теңіздегі жекпе-жекте бәрібір генуялықтардан жеңіліс табатын еді. Сондықтан қарақшылар олжасын қолға түсірген соң жөніне кеткен. Каспий теңізінің қарақшылары ит арқасы қиянға. Шын мәнінде оқиғаның қалай болғанын ол айтып бере алар ма еді? Бірақ жайық өзені сыр ашпайды. Су ағады, кей жерлерде толқындар пайда болып, сарайшықтың жағасына барып соғылады.